басқа саламатсыздар. Билайнда басқа біреуге единица аудару үшін мой билайн Казахстан дегенде скачать етіп аласыздар. Айфон болса App Store-дан, немесе Android-ден басқа телефондар болса Play Market-тен аласыздар. Так, мой билайн скачать еттік, енді көрейік. Так, телефонға жүктеліп жатыр. Енді бұл деген басқа түрі, бұл команда емес. Бұл өте оңай жолы, мой билайн телефон арқылы. Так, открыть басамыз. Я тіркелесіздер, тіркелу оп оңай. Так, кірдіңіздер, одан кейін переводы деген бар. Переводы басамыз. На баланс деп телефон номерді таңдайсыздар. Так, смс келеді екен, егер модем болса, осында кіресіздер. 192.168.0.1 деп. Бірақ барлық модемдерде ондай емес, енді өзінің моделінде IP адрес деп модем жазасыздар интернетке. Так, мен активке единица аудардым, көрдіңіздер, ол кез келген операторға единица аударуға болады. Скачать чек басуға болады, история платежей деп көруге болады. Скачать, енді тез моментально кіреді. Максимум бір 10 секунд болар. А, максимум 10 секунд, минимум, мен кете береді минимум, 4 күн рабочий день, бірақ көбіне тез келеді. Так, келді единица, тексердік, болды, кез келген оператор. Біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз осы видеоның астында, видеоның соңында Билайн туралы видеолар бар. Қарап шығыңыздар. Билайн туралы бәрін қарап шықсаңыз, сіз бәрін білесіз. Бірақ өзіңізге керегін қарасаңыздар да болады.